Қазақстан мен Өзбекстан бірігіп тұрмыстық техника шығаратын күн алыс емес. Бұл бойынша арнайы инвестициялық жоба жүзеге аспақ. Елімізде Өзбекстан капиталының қатысуымен 3000-дай заңды тұлға жұмыс істеп жатыр. Экономикалық қарым-қатынасты одан әрі өркендету үшін өнеркәсіптік кооперация бойынша арнайы карта жасақталып, жұмыс топтары құрылған. Базаркүл Отыншиева әңгімелейді. Базаркүл. Екі елдің кәсіпкерлері бірігіп, 12 инвестициялық жобаны жасақтап жатыр. Оның төртеуі жүзеге асқан. Екі жоба Қазақстанның оңтүстігінде жеңіл өнеркәсіп саласы бойынша, тағы бір жоба көлік құрастыру. Ал төртіншісі медициналық бұйымдар өндірісін қамтиды. Алдағы уақытта тұрмыстық техника шығару ісі қолға алынады. Астана мен Ташкент арасында энергетика мен коммуникация салаларын бірлесе дамыту жоспары бар. Өзбек инвесторларының қатары да артып келеді. Тәуелсіздік уақыттан бері біз 30 миллион ақш доллар тартқанбыз Өзбекстанға. Қазір оң динамикасын көріп отырмыз. Егер сауда айналымын қарайтын болсақ, бізде қазіргі жарты жылдың ішінде 2,2 миллиард ақш доллар сауда айналымы, оның ішінде сальдоның пайдасы бізге көбірек тиімді болып тұр. Біз 1,6 миллиард ақш долларға осында өзіміздің тауарларымызды экспорттап отырмыз. Тек соңғы 7 жылда Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы өзара тауар айналымының көлемі 3 есеге артқан. Жалпы құны 2,5 миллиард долларға жуықтайтын бірлескен жобалар саны 70-тен асады. Әсіресе жеңіл өнеркәсіп пен көлік құрастыру, сондай-ақ агро өнеркәсіп кешенін дамытуға басымдық берілгелі отыр. Базаркүл Отыншиева, Ташкент.